еліміздің бас прокурору тағайындалды бүгіннен бастап бұл қызметті берік асылов атқарады оны тағайындау туралы мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың сенат депутаттары бірауыздан қолдады бұған дейін 58 жастағы генерал лейтенант бас прокурордың бірінші орын басары қызметін атқарып келген мемлекет басшысы бейне байланыс арқылы кеңес өткізіп жаңадан тағайындалған бас прокурорды ұжымға таныстырды қасым жомарт тоқаев прокуратура органдарына қазір жүктеліп отырған ең үлкен міндет қатысты жағдайларды жан жақты тергеп тексеру екенін айтты сондай ақ азаматтардың құқығын сақтау кінәлілерге шара қабылдау әрбір хабарламаға дергезінде мән беру және тергеу барысы жөнінде халыққа уақытылы ақпарат тарату туралы тапсырма берді бұдан бөлек бас прокуратураға ескірген тәсілдерден арылып жаңа идеялар мен әдістер жаңаша ойлайтын мамандар қажеттеді мемлекет басшысы